Бәйбіше, шубаңыз құтты болсын. Рахмет, рахмет. Ту, осы шуба неден жасайды, а? Норка деген жануар ғой. Норкаға рахмет. Осындай шуба сыйлаған. Күштісің, ай. Ай, тоқал. Ау? Қаракөлің құтты болсын. Ту, қозыларға рахмет. Осындай маған қаракөл сыйлаған. Төрт түлік малға рахмет. Мынадай кожаный етік сыйлаған. Мынаны қарасаңызшы, жыландарға рахмет. Осындай күшті белдік сыйлаған. Әдемісің, ай. Күшті, иә? Күшті екен. Ей, екеуің не деп отырсыңдар? Жан жануарларға рахмет айтып жатырмыз. Иә. Енді осылардың бәрін әперем деп 24 сағат пахат етіп жүрген ешаққа рахмет айтпадыңдар ғой? Ой, ұмытып кетіппіз ғой, отағасы. Сізді ұмытып кетіппіз ғой, ұмытып кетіппіз ғой. Жаным, рахмет. Өзіміздің ешекті ұмытып кетіппіз ғой. Біліп жүрсеңдерші.